Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гаухар Муса, сурдодамада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Бүгін 25 мамыр соңғы қоңырау, өңірде 411 мыңнан астам оқушы оқу жылын аяқтады. Салтанатты шара әлемдік пандемияға орай биыл басқаша өтті. Онлайн шара да құттықтауларда. Кадрлық ауыс-түйіс. Бүгін облыс әкімі Амандық Ғаббасұлының өкімімен Қапшағай қаласының әкімі ауысты. Өңірлік жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына да басқа басшы келді. Талдықорғандағы сауда орындары санитарлық талапқа сай емес. Қала әкімдігі мен ЦЕС жанынан құрылған мониторингтік топ 150-ге жуық нысанды тексерді. 70%-нан олқылық анықталды. Бүгін 25 мамыр оқу жылы қорытындыланып, соңғы қоңырау соғылар күн. Түлектердің алтын ұя мектебімен қоштасар сәті. Әлемдік пандемияға орай биыл басқаша өтті. Онлайн шара өзгеше құттықтаулар. Мемлекет басшысы да тыс қалған жоқ. Твиттердегі парақшасында түлектерді құттықтады. Армандарының орындалуын тілеп, ұстаздарға алғыс білдірді. Құрметті түлектер, баршаңызда бүгінгі ерекше жағдайда өтіп жатқан соңғы қоңырау күнімен құттықтаймын. Асыл армандарыңыз орындала берсін. Болашақтарыңыз жарқын болады деп сенемін. Жас ұрпақты ғажайып білім әлеміне жетелейтін ұстаздар қауымына қажырлы еңбектер үшін алғыс айтамын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Білім және ғылым министрі елдегі мектеп оқушылары мен түлектер және ата-аналарды соңғы қоңырау мерекесімен құттықтады. Жалпы 2019-2020 жылғы оқу жылын 4 миллионнан астам оқушы мен студент қашықтан оқып аяқтады. Бас ұстаз пандемия кезінде оқуды ұйымдастыра білген ұстаздарға, сабырлық танытқан ата-анаға, жауапкершілікпен қараған оқушыларға алғыс білдірді. Ұстаздарға деген алғысымды бір сөзбен жеткізу мүмкін емес. Сіздер қиын жағдайға қарамастан, оқушыларды білім нәрімен сусындатып, оқу барысында тынымсыз еңбек еттіңіздер. Сіздердің арқаларыңызда 4.90 толықтай қашықтан оқыту форматында өтті. Бұл біздің білім саласында бұрын соңды болмаған оқиға. Оқушыларға деген ризашылығым шексіз. Олар жауапкершілікті ата-аналармен теңдей бөлісіп, тәртіпті және алғыр бола білді. Өмірдегі ең жеңіл емтихан ұбыты, ең бастысы алған беттерінен қайтпаңдар. Осылай деген министр таяуда ұлттық бірыңғай тест тапсыратын түлектерге тілегін айтты. Қажырлы еңбекпен алға қойған мақсаттан қайтпау, қателеспеуден қорықпау ғана нәтижеге жеткізеді деді. Қымбатты жас түлектер, сіздер Қазақстанның тарихында ғана емес, әлем тарихындағы ерекше түлексіздер. Сіздер жақсы тәжірибе жинақтап, ой түйіп, әлемді жақсартуға үлес қосасыздар деп сенемін. Сәттілік серік болсын, армандарыңызға қол жеткізіп, өмір құндылықтарын естен шығармаңыздар. Мереке құтты болсын. Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл өңірде 15401 түлек 11-ші сынып бітіріп отыр. 390-ды дәстүрлі тәмамдап, соңғысын онлайн жүйемен түйіндеген жеткіншектерді өңір басшысы соңғы қоңырау күнімен құттықтады. Ерекше форматтағы 25 мамырда Амандық Ғаббасұлы түлектерге жүрек жарды жылы лебізін білдірді. Құрметті жас түлектер, құрметті ұстаздар мен ата-аналар. Бүгін міне облыста 15000-нан астам жас түлек мектеп бітіріп, үлкен өмір жолына аттанғалы тұр. Осы жас өркендерімізге ақ жол тілей отырып, баршаңызды бүгінгі соңғы қоңырау мерекесімен құттықтаймын. Өздеріңіз білесіздер, коронавирус індетінің таралуына байланысты елімізде биылғы оқу жылының соңғы айлары қашықтан оқыту жағдайында өтті. Соған сәйкес соңғы қоңырау мерекесін де ерекше форматта өткізіп отырмыз. Десек те, бұл балалардың білім деңгейіне, оқуға деген құштарлығына, алдағы үлкен жоспарларына ешбір бөгет бола алған жоқ.
мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев тапсырмасымен оқушылардың қашықтан кедергісіз білім алуына мемлекет тарапынан барлық мүмкіндік жасалды. Жұмала көтерген жүк жеңіл дегендей, облысымыздың педагог мамандары, оқушылар мен ата-аналар барлық қиындықты қажырлық пен енсеріп шықты. Баршаңызға шын жүректен ризашылығымды білдіремін. Құрметті жас түлектер, білім мәңгілік таусылмайтын қазына, сарқылмайтын байлық, білім ең мықты рухани күш, ең қарулы қуат көзі. Сондықтан оқытудың жаңа сапасына қол жеткізе отырып, бәсекеге қабілетті жеке тұлғаны тәрбиелеу бүгінгі күннің басты талабы саналады. Алдағы сынақтардан, ұлттық тестілеуден, мамандық таңдау сынынан сүрінбей өтулеріңе тілектеспін. Жаңа қадам арқашан өрлеу мен өсуге бастасын. Сендерге ақ жол, сәт сапар тілеймін, қадірлі жас түлектер. Соңғы қоңырауда корона карантин режимінде Жетісу өңіріндегі 411 мыңнан астам оқушы 2019-2020 оқу жылын онлайн форматта аяқтады. Осыдан алдыңғы жылы тілектерді қарап, көріп жүрдік, қандай шаралар ұйымдастырып, өзімізде сол шараларға қатысқан болатынбыз, бірақ осы жылғы індетке байланысты және бүкіл әлемде болып жатқан жағдайларға байланысты бізде ондай шаралар болмай қалды. Әлима Батырхан, Талдықорған Назарбаев зияткерлік мектебінің түлегі, шахандық пандемияға байланысты соңғы қоңырау күнін үйде онлайн өткізді. Іште толқу бар. Атаулы мерекені бар сән салтанатымен білім ордасында қарсы алмағанына өкпелі. Талай жыл бір сыныпта оқыған сыныптас ұстаздармен мектеппен қоштасу кешін қатыса алмадық дейді. Десе де Әлима мойымайды. Алда әлі талай іс-шара боларына сенеді. Ендігі арманы шетелдік жоғарғы оқу орындарына түсу. Қазірдің өзінде бірнеше оқу орындарынан шақырды. Біз осы 12-ші жыл бойы әртүрлі университеттерге тапсырып көріп, документтерімізді жіберген болатынбыз. Кейбір университеттерден менің өзіме де жауаптар келді. Және де шақырған жерлер бар. Ол Нью-Йорк, Америка Құрама Штатындағы Нью-Йорк техникалық университеті, сонымен қатар Абу-Дабида орналасқан Нью-Йорк университеті, бұдан бөлек Венгрияда, Европада орналасқан Карвинус, Будапешт техникалық университет секілді университеттерден шақыртулар келіп жатыр. Не дегенмен де біздің МЭСК тапсырамыз ЕНТ-ның орнына, және ЕНТ-ның сертификаты да келіп жатады. Соларды жіберу арқылы соңғы нәтижелерін әлі ала жатырмыз жазды. Түлектер үшін алтын ұя мектеппен қоштасар сәтте жетті. Тек бұл жолғы қоңырау бұрынғыдан өзгерек. Облыстық білім басқармасының өкілдері Талдықорғандағы көп балалы Әдіразақтар отбасына барды. Бұл шаңырақта 6 бала бар. Оның үшеуі мектеп жасында. Олар 4-90-ды мүлден басқа форматта. Басқа жағдайда қарсаламыз деп ойламаған. Десе де карантин талабына көнді. Оқу жылын аяқтады. Айман, Мұхамбет пен Айсылу есімді өрендер соңғы қоңырауды сыныптастары ұстаздармен онлайн қарсы алды. Балалар тоқтатыңдар, қазір Айсылу өзінің тақпағын қоштасуына 25 мамырға арналған тақпағы жаттады. Сол тақпағын сендерге айтсын, е? Тыңдаймыз балалар. Өтті сенде қызық шағым, бастау үшін бал бұлағым. Қоштасар күн жетті, міне қимастықпен қол бұлғаймын. Өте жақсы. Мына коронавирусқа байланысты осы 25 мамыр үйде онлайн режимді WhatsApp арқылы және жаңағы Zoom арқылы өтіп жатыр. Енді қандай да бір іс-шара болса да осындай оған ешқандай мойынсынбай өзіміз ерекше қабылдап, оқытып жатырмыз. Балаларымыз жаз бойы аман есен болып, ешқандай қауіпті қатерге нетпей, қатерсіз аман есен 1-ші қыркүйек қайтадан сабағымызға оралуына тілектеспін. Карантин жағдайында елде соңғы қоңырау үні соғылмады. Бұл жаңалық көптеген бітіруші түлектің үнжұрғасын түсірген. Алайда министр Асхат Аймағамбетов мектеп бітіру кеші мен соңғы қоңырау шарасын өткізудің жаңа форматы жасалып жатқанын мәлімдеді.
Енді салтанатты жиын өткізуге тыйым салған министрлік аттестат табыстау рәсімін маусымның 3-і мен 4-і күні ашық аспан астында өткізбек. Оған тек 11-ші сынып оқушылар мен олардың ата-анасы қатысады. Өзге қонақтары болмайды. Оның өзінде түлектер мектеп бітіру кешінде бетперде киіп, сыныптастары арасында 2 метр қашықтықты сақтайды. Соңғы қоңырауды әр бітіруші сынып бөлек-бөлек өткізеді. Рәсімнен кейін мектеп әкімшілігі алаңға тазалау жұмыстарын жүргізеді. Биылғы соңғы қоңырау мерекесі жалпы облысымыздағы 411 мыңнан астам оқушыларымыз үшін өзгеше болып тұр. Еліміздегі орын алған жағдайға байланысты соңғы қоңырау мерекесі тек сынып сағаттары арқылы өткізілетін болса, 11-ші сынып оқушылары 3-4 маусымда өздерінің соңғы қоңырау мерекесін және аттестат тапсыру мерекесіне қатысалады. Еліміздегі жағдайға байланысты оқушылардың мектеп формасымен келеді. Ата-аналарымыз мынау санитарлық жағдайды сақтай отырып, мерекелік кішкене шектеулер болады, соны ескеруіміз керек. Биыл облыста мектеп бітіруші түлектер арасына 1176 алтын белгіге, ал 851 үздік аттестатқа үміткер бар. Жалпы мектеп бітірушілер саны 15 мыңнан астам. Оның 11 мыңнан астамы ұлттық бірыңғай тестілеуге ұсыныс білдірген. Жалпы түлектерге сынақ емтиханы 20 маусым мен 5 шілде аралығында өтеді. Облыста ОБТ тапсыратын 16 орталық бар. Егер еліміздегі жағдайға байланысты ОБТ тапсыру уақыты да ұзартылуы да мүмкін. Елдана Серікбайқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Ұлағатты ұстазға ыстық ықыласпен мектептерде соңғы қоңырау салтанаты өтпесе де еңбекші қазақтық ата-аналар ұстаздарға деген жылы лебіздерін әлеуметтік желімен білдірді. Олар алғыстарын аудандағы 5000-нан аса ұстазға бейнеролик арқылы жеткізді. Бұл флешмоб 25 мамырға соңғы қоңырау күніне орай ұстаздарға 1000 алғыс хэштегімен ұйымдастырылып отыр. Айта кетейік, еңбекші қазақта пандемия кезінде 51 000-нан артық оқушы онлайн білім алған. Биылғы 2019-2020 оқу жылдары мектепті 1665 түлек бітірсе, оның 122-сі алтын белгі егерлері. Ал түлектерге аттестат тапсыру рәсімі маусымның 3-і мен 4-іне белгіленді. Бүгін облыс әкімінің өкімімен Қапшағай қаласына жаңа әкім тағайындалды. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісімімен Амандық Баталов бұл қызметке Нұрлан Құматаевтың кандидатурасын ұсынған. Қалалық мәслихат депутаттары бір ауыздан қолдады. Нұрлан Құматаев 1970 жылы туған, Алматы мемлекеттік медицина институтын, стоматолог дәрігер, Қазақ мемлекеттік заң академиясын заңгер, шет тілдер және іскерлік карьерасы университетін экономика бакалавр мамандығы бойынша бітірген. Мемлекеттік қызметтегі еңбек жолын Іле ауданында бастаған. Әр жылдарда ауданда түрлі қызметте болды. Жаңа қызметке орналасуына орай Амандық Ғаббасұлы Нұрлан Құматаевқа бар жинақтаған тәжірибесін, күш-жігерін қаланың дамуына арнайтынына сенім білдіріп, міндеттер жүктеді. Індетпен күрес кезеңінде жұмыс орындарын сақтау мен жаңа жұмыс орындарын ашу бағытында қажетті шараларды атқаруды әрі қарай жүзеге асыруды тапсырды. Құрметті Амандық Ғаббасұлы, құрметті депутаттар, Қапшағай қаласының әкімінің лауазына сенім білдіріп тағайындап атқаныңызға шын жүректен алғысымды білдіремін. Бірақ менің айтарым, мынау құрметті Амандық Ғаббасұлы, мынау отырған депутаттармен және активпен бірге ауыл тұрғындарымен қоғамдық кеңес бар, басқа бір жаңағы мүшелер бар, сонымен бірге мынау Қапшағай қаласының әл-ауқатын жақсартуға, ел тұрғындарының жағдайын жақсартуға және Қапшағай қаласының экономикалық дамуына жұмыс істейміз деп сенім білдіремін. Ал 2016 жылдан осы лауазымда болған Талғат Қайнарбеков басқа жұмысқа ауысуына байланысты қызметінен босатылды. Ол осы жылдары шаһардың әлеуметтік экономикалық жағынан өсіп өркендеуіне халықтың әл-ауқатын көтеруге аянбай еңбек етті. Облыс әкімі елеп алғысын айтты. Өз кезегінде Талғат Қайнарбеков өзімен қоян-қолтық жұмыс істеген әріптестеріне ризашылығын білдірді. 7-су әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына жаңа басшы тағайындалды. Өңірлік даму институты акционерлік қоғамына Руслан Қожаспаев басқарма төрағасы болып келді. Облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіров Руслан Сәдуақасұлын жаңа ұжыммен таныстырып алды, атқарар істеріне табыс тіледі. Руслан Қожаспаев 1976 жылы Алматы облысының Сарқан ауданында туған, Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетін бітірген. Мамандығы заңгер, еңбек жолын 1996 жылы Алматы қаласындағы бизнес
құрылымдардан бастаған. Жиын аясында жаңа ұжым басшысы жүріп жатқан жұмыс барысымен таныстырып, болашақта атқарылар істерге тоқталды. Корпорацияның жұмысымен таныспын. Осыған дейін кәсіпкерлік басқарманы басқардым. Алдағы уақытқа ауыл шаруашылығы мемлекеттік бағдарламаларды іске асыру саласындағы жобаларды жүзеге асыру міндеті тұр. Енді облыс басшылығына алғыс білдіремін. Жұмыстар жалғасады болады. Облыста COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны 288-ге жетті. Көрсеткіш 4,6%. Бұл туралы өңірдің бас дәрігері Жетісу медиа алаңында өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Бауыржан Ысқақтың айтуынша, облыста тәж вирусынан емделіп шыққандар саны да өскен. Қазір инфекцияның алдын алу жұмыстары жүйелі жүріп жатыр. Күнделікті аймақтағы 6 зертханада 2,5 мыңға жуық адам сынамалық тест тапсыра алады. Сондай-ақ жақын арада Талдықорғанда тағы бір коронавирусты анықтайтын зертхана ашылмақ. Мамандар тұрғындар облыстағы кез келген лабораторияға барып тегін COVID-19 вирусына сараптамалық тест тапсыра алады дейді. 173 емделіп больницалардан шығардық. 97 пациент қазір бүгінгінде стационарлық емін алып жатыр. 13-ші емін домашний карантиндейміз, соған ауыстырдық. Олар жаңағы бессимптомная форма деген пациенттеріміз. Оларды біз бірінші өзіміз стационарда емдеп, олардың жаңағы денсаулығын қарап, көргеннен кейін 13 адамды домашний карантинге ауыстырдық. Ауыр халдегілер аппаратқа қосылған, ондай біздің олардың ішінде науқастар жоқ. Талдықорғандағы сауда орындары санитарлық талапқа сай емес. Қала әкімдігімен СЭС жанынан құрылған мониторингтік тобы 150-ге жуық нысанды тексерді. 70%-нан олқылық анықталды. Антисептиктер қойылмаған тұрғындар сауда нысандарына маскасыз кіріп, арақашықтық сақтамай жүр. Мынау қала орталығындағы Әлдібек сауда орталығы. 100 шақты сауда нүктесі бар. Киім-кешек, ұсақ-түйек, тұрмыстық заттар мен азық-түлік сатылады. Мұндағы сатушылар халыққа қорғаныс құралдарымен қызмет көрсетіп жатыр. Антисептиктері де бар. Бірақ едендері лас, жуылмаған. Мамандар мекеме әкімшілігіне ғимаратты жиі дезинфекциялауды ескертті. Мұнан бөлек сол нысан аумағындағы киоскіге тұтынушылардың бетпердесіз кіргені және арақашықтық белгісі жоқ екені анықталды. Нет маскасы, маска машина алып қой, тұрмыстық. Болса да бізде қазір көріп тұрсыз ғой жағдайды. Маска киіп жүру керек. Желательно перчатки киіп жүру керек. Евразия, Шаған, сауда орталықтарында да санитарлық талаптар тексерілді. Мұнда барлығы тәртіпке сай жүргізіліп жатыр. Шара барысында тұрғындарды назардан тыс қалмады. Сауда нысанына кішкентай баласымен келген ана мониторинг тобынан ескерту алды. Кішкентай сәбиімен дүкен аралаған келіншекке түсіндіру жүргізіліп, аты жаман вирустың қауіптілігі жайында ақпарат берілді. Енді ғана сүйегі қатайып келе жатқан бүлдіршінді үйден шығармау керектігі айтылды. Орталық базардың да саудасы қызып тұр. Күн райының аптап ыстығына қарамай халық кешек азық-түліктерін түгендеп жатыр. Тексеру тобы саудагерлерге санитарлық тазалық жұмыстарына баса назар аударуды міндеттеді. Мониторинг топтардың мақсаты карантиндік тәртіптің сақталуын қадағалау, ретке келтіру, ескерту. Осы жұмыстар бүгін кеше бүгін жүргізіліп жатыр. Кеше 92 объект қаралған болса, бүгін 50 шақты объект қаралды. Арасында бұзушылықтары да байқалады, сондықтан ескерту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандардың ақпарынша, қаладағы індеттің өршуіне карантин режимінің босаңсуы себеп. Сондықтан бүгіннен бастап бірқатар өзгерістер енгізілмек. Облыстың бас санитар дәрігері қаулысы толық ертең жарияланады. Жалпы адам көп шоғырланатын мекемелер үнемі бақылауда болады дейді жауаптылар. Айта кетейік, шаһарда вирусты жұқтырғандар саны 50-ден асты. Мадина Берікқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Алматыдағы блокбекетте болған жол апатынан тағы бір полиция қызметкері зардап шекті. Қазір ол нөмірі 7-ші қалалық клиникалық аурухананың жансақтау бөлімінде. Жағдайы өте ауыр. Бұл туралы полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Тәртіп сақшыларының айтуынша зардап шеккен ер адам есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкері Ерболан Сейдазым. Еске салайық, бүгін таңғы сағат 5:30 шамасында BMW маркалы көліктің жүргізушісі Алматы облысы Қарасай ауданы, Көксай ықшам ауданы, Қожабеков көшесімен
солтүстік бағытта келе жатып, жаңа ғасыр көшесінің қиылысында нөмір 4-ші блок бекетте тұрған қоршауды бұзып өтіп, патрульдік көлікке соғылған. Ал салонда болған екі полицей қаза тапты. Тексеру барысында көлік жүргізушісінің мас екені анықталған. Ол қамауға алынды, аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Сақтықта қорлық жоқ, карантинге қарамастан облыстық төтеншеліктер қалыпты режимде жұмыс істеп жатыр. Осы жолы өрт сөндіру қызметі өкілдері Талдықорғандағы бей ғимараттарды аралады. Мұндағы мәселе балалардың терезеден құлап кету қаупінің алдын алу. Мамандар ата-аналарды оқыс оқиғаларды болдырмау үшін қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырды. Оксана Сергеева күйімен екі бала тәрбиелеп отыр, 11-ші қабатта тұрады. Жаздың жақындауымен қатар келетін қапырғыстық кезінде пәтерді жиі-жиілетуге мәжбүр. Балалар кішкентай болғандықтан олардың терезеден құлап кету қаупі бар екенін жақсы біледі. Сондықтан терезелерге арнайы торды әлде қашан орнатқан. Балаларының қауіпсіздігін қамтамасыз еткен үй иесі қазір өз шаруаларымен алаңсыз айналысып жүргенін айтады. Уважаемые родители, пожалуйста, барлық ата-аналарды үйлерінің терезелеріне тор орнатуға шақырамын. Көп ақшада жұмсамадық. 9000 теңге ғана кетті. Бұл балаларымыздың өмірінен қымбат емес деп ойлаймын. Құтқарушылар ашық терезе балалардың өмірі үшін аса қауіпті екенін ескертеді. Жыл сайын әлем бойынша көп қабатты үйлерден 10000 бала құлап қаза болады екен. Бұл статистика. Ал қайғылы жағдайдың алдын алу үшін мамандар үлкендердің кішкентай бүлдіршіндерді қараусыз қалдырмағандары жөн дейді. Мұнымен қоса балконға балаларды жалғыз шығармауды ескертеді. Қазір төтеншеліктер әрбір подъездерге қауіпсіздік ережелері жазылған парақшаларды іліп, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ата-аналардан сұрайтынымыз, балаларыңыздың қауіпсіздігін қолға ала отырып, балаларыңызды назардан тыс қалдырмауға, терезелеріңіздің ашық қалдырмауларыңызға және де мүмкіндігінше терезелерге темір торларды орнатуға кеңес береміз. Жыл басынан облыста адамдардың терезеден құлауының бірде-бір фактісі тіркелмеген. Алайда бұл босаңсы барқаны кеңге салуға болады деген сөз емес. Өңірлік төтенше жағдайлар департаменті бұл тұрғыда үнемі қажетті шараларды атқарып келеді. Өйткені сақтықта қорлық жоқ. Амина Құдайберген, Дамир Айнетов, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы. Бүгін ораза айттың екінші күні. Қуаныш пен шаттыққа толы бұл мейрамда мұсылмандар ораза ұстамайды. Айтулы мереке күндері туған туыс, дос жарамен жүздесіп, жақсы тілектер айтып, мұқтаж отбасыларға сый-сияпат жасау ләзім. Тілші бейнематериалынан көрейік. Ислам дінінде кезгелген мереке ғибадатпен бастау алады. Ауызды бекітіп ашқанша, көзді ашып жұмғанша Рамазан айы да аяқталды. 30 күндік құлшылықтың 3 күндік мерекесі басталды. Алла үйінде жылдағыда иін тірескен адам жоқ. Карантиндік жағдайға байланысты айт намазы да жамағатпен оқылмады. Айт сөзі арабтың әлит сөзінен шыққан. Қайта оралу деген мағына береді. Яғни жылдан жылға айттан айтқа аман жетейік деген ниет. Осынау айтулы күні Талдықорған өңірі бойынша өкіл имам Ардақ Оразбаев Жетісу жұртын мерекемен құттықтады. Құрметті жетісулықтар, бүгінгі мынау қасиетті айт мерекесімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Бүгін айт, бүгін ұлық мереке, мұсылман адамның екі үлкен мерекесі болса, соның бірі міне ораза айт. 30 күн бойы ықылас ниетімен ораза тұтқан адамдар бүгін аузын ашып, мәре-сәре болып, үлкен қуанышқа тап болып жатыр. Әлбетте, осындай жағдайда біздің мынау балаларымыздың да, жақындарымыздың да жүрегінде айт мерекесі сақталсын десек, осының дәрежесін дәріптеуге біз тырысуымыз керек. Ораза айт мерекесі қазақ жерінде 7-ші ғасырдан бері тойланып келеді. Сан ғасыр өтсе де мән мағынасын жоғалтпақ емес. Имамдар карантинге байланысты биылғы айт мерекесін әркім өз шаңырағында атап өткені дұрыс дейді. Сондай-ақ айт намазын мешітте өтей алмаған жамағатқа 2 немесе 4 рәкағат нәпіл намазы да үйде оқыса болатындығын айтады. Мұсылман жамағатына менің айтарым, осы айт намаздары мешіттерде оқылмады екен деп біз көңілімізді түсіріп, қабағымызды шытпайық. Өйткені бұл мереке, мереке болып қала береді. Яғни бұл айт намаздардың мешіттерде оқылмағандығы айт мерекесіне ешқандай нұқсан келтіре алмайды деп мен айтатын едім. Пайғамбарымыз әр қауымның өз мерекесі бар. Ораза айт пен құрбан айт бұл біздің мереке деген. Айта кетейік, биылғы құрбан айт мейрамы 70 күннен кейін, яғни шілденің 31 күні басталады. Айттан айтқа, Рамазаннан Рамазанға бас аман, бауыр бүтін жетейік. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы.
Алматы облысында женгіл атлетикамен 100-ге жуға адам айналысады. Олар қазір далада жаттығып жатыр. Басты мақсаттары жаз, күз айларында өтетін Қазақстан чемпионатында топ жарып, халықаралық жарыстарға жолдама алу. Алматы облысында женгіл атлетика жақсы дамып келеді. Биыл Токио Олимпиадасына бір спортшымыз жолдама алды. Тағы бірі жазғы ойындардың лицензиясына басты үміткер. Қалғаны Қазақстан біріншілігінде топ жаруды көздеп отыр. Карантин кезінде 2 ай бойы үйде жаттыққан олар далада дайындығын жалғастыруға көшті. Қазіргі біздің осы жылдық жоспарымыз ала қаласа жаңағы 3 спорт шеберін беру. Және де келесі жылға Азия чемпионатына жолдама ұтып алу. Женгіл атлетиканың олимпиада ойындарына кірген 48 түрі бар. Жерлестеріміз соның орта және ұзақ қашықтыққа жүгірумен марафон жарысында Қазақстанда алдына жан салмайды. Сонымен қатар спорттық жүріспен ядро лақтыруда да топ басында тұр. Олардың дайындығын үнемі қадағалаймыз дейді бас бапкер. 7 жыл болды, бірінші орында бермей келе жатырмыз. Алдағы қазіргі резервтық группаларымыз бар. Резервтік группаларымыз өте жақсы дайындық үстінде. Оны айтап келсек жаңағы Керейімова Мадина бар, Қанатқыз Назым, Мұқатай Ерасыл, Орманғали Данияр, Петров Николай деген резервный группаларымыз бар. Болашағы өте зор. Олардан жаңағы Париж олимпиадасынан үміт күтеміз лицензия алуына. Жерлестеріміз тамыз бен қазан айында өтетін Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Басты мақсат ел құрамасына кіріп, Азия біріншілігінде ел намысын қорғау. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.